Ar mısınlar dostlar? Toptar teoriyasına kirispe atlı sabahtar toptamasının kezekti taqırbın karastırayık. Osu sabahta keyli kestesini karastıratın bolamız. Mısaldan bastayık. Aldıngı mısaldardın birinde minus 1 men 1'den kuralğan jıyın köbeyt operasyasına qatıstı top bolatındığın dälildegenbiz. Endi osu elementterdin köbeytindisin keste türinde jazayık. Және топтар теориясында бұндай кестелерді кейли кестесі деп атайды. Боялған жолдар мен бағандарға назар аудармаймыз. Яғни бізге қажетті кесте 2:2 өлшемді жолдарды жоғарыдан төмен бағандарды солдан оңға қарай санайтын боламыз. Сонымен бірінші жол мен бірінші бағанның қиылысына 1 мен 1-дің көбейтіндісін жазамыз. Назар салыңыздар, бірінші көбейткіш бірінші жолдан, ал екінші көбейткіш бірінші бағанынан алынып отыр. Олардың көбейтіндісін сәйкес жолмен бағанның қиылысына жазып қоямыз. Дәл солай, 1 мен минус 1-ді көбейтеміз де, бірінші жолмен екінші бағанының қиылысына минус 1-ді жазып қоямыз. Осыған ұқсас, басқа да тор көздерді толтырамыз. Келесі мысалды қарастырайық. Екі элементті жиынды жұлдызша операциясына қатысты топ болатындай кейлі кестесін құрайық. Сонымен бейтарап элементті бейтарап элементке көбейтетін болсақ, бейтарап элемент шығады. Бейтарап элементті элементке көбейткенде элементтің өзі шығады. Енді екінші жолдың екінші тор көзін толтыру қажет. Ол жерде не А, не бейтарап элемент болуы мүмкін. Егер ол жерде а болады деп пайымдасақ, аны аға көбейткенде а шығады дегеніміз, а өз-өзіне бейтарап болғандығы. Ал біз білеміз, топта бейтарап элемент жалғыз ғана болады, және ол біздің келісім бойынша е олай болса, осы бос тұр көзде а элементі бола алмайды. Олай болса, бұл жерге тек қана бейтарап элементті жазуымыз қажет. Бұл топты B2 деп атайық. Келесі мысал. Тік төрт бұрыш, осы тік төрт бұрышты өз-өзіне түрлендіретін операцияларды қарастырайық. Ол 180 градусқа бұру, және бастапқы тік төрт бұрышты 360 градусқа бұру. Жалпы 360 градусқа бұру дегеніміз, ол тік төрт бұрышты өз-өзіне қайтару, немесе 0 градусқа бұрумен пара-пар. Сонымен бізде екі операция бар, 0 градусқа бұру және 180 градусқа бұру. Біз осы операциялардың композициясын топ болатындай кейлі кестесін құрайық. Сонымен тік төрт бұрышты 0 градусқа, одан соң 0 градусқа бұратын болсақ, онда тік төрт бұрышымыз сол 0 градусқа бұрылды деген сөз нәтижесін жазып қояйық. Енді тік төрт бұрышты 0 градусқа, одан соң 180 градусқа бұратын болсақ, ол сол 180 градусқа бұрғанмен бірдей. Дәл солай пайымдай отырып, кестенің басқа тор көздерін толтырамыз. Ал енді осы тік төрт бұрышты 180 градусқа бір, одан соң тағы бір бұратын болсақ, тік төрт бұрышымыз 360 градусқа айналған болып шығады. Ал ол дегеніміз жалпы тік төрт бұрышты бұрмағымен бірдей, яғни 0 градусқа бұрумен тең. Сонымен бұл кестені құрдық. Жалпы бұл кестелер топтың қасиеттерін қанағаттандыратынын өздеріңіз тексеріп көріңіздер. Және бұл топты бұру тобы деп атайды, C деп белгілейді. Төменгі индекс топтың ретін көрсетеді. Келесі мысал. Бұл жерде 0 мен 1-ден құралған жиын және жиындағы операция Жигалкин қосындысы. Бұл қосынды келесіде анықталады. Екі санды қосамыз. Шыққан нәтижені 2-ге бөліп, қалдығын нәтиже ретінде таңдаймыз. Кестені былайынан жазайық. 0 мен 0-ді қосатын болсақ, 0 болады. 0-ді 2-ге бөлсек, қалдық 0. Нәтижесін жазып қойдық. 0 мен 1-ді қосамыз. 1 шығады. 1-ді 2-ге бөлетін болсақ, қалдық сол 1-дің өзі. Нәтижесін жазып қоямыз. 1 мен 0-ді қосамыз. 1 шығадық. 2-ге бөлгенде қалдық. 1 болады, 1-ді жазып қойдық. Енді 1 мен 1-ді қосамыз, 2 шығады. 2-ні 2-ге бөліп қалдығын алатын болсақ, нәтижесі 0 болады. Сонымен бұл кестені толтырдық. Енді осы 4 кестеге назар аударсаңыздар, жалпы бұл кестелер бір-біріне пара-пара екендігін байқаймыз.
Ол дегеніміз осы қарастырған топтар бір-біріне изоморфты деген сөз. Сонымен есте сақтайық, изоморфты топтардың кестелері пара-пар бірдей деп айтуға болады. Тек сол кестелерді толтыруға қолданылған таңбалар әртүрлі. Келесі мысал, осы үш элементті жиын жұлдызша операциясына қатысты топ болатындай келі кестесін құрып көрейік. Сонымен E бейтарап элемент болған соң, ал біз білеміз, бейтарап элемент кез келген элементке көбейтетін болсақ, сол элементтің өзі шығады. Осы ережені біле отырып, бірінші жолды толтырайық. Дәл солай бірінші бағанды толтырайық. Енді аны аға көбейткенде не шығады екен? Сарғылт түсті торкөзде бейтарап элемент болуы мүмкін, аның өзі болуы мүмкін, не болмаса B болуы мүмкін. Мысалға А болсын деп ойлайық. Сонда не шығып тұр? Аны аға көбейткенде А шығады екен. Лайшықында А өз-өзіне бейтарап болып тұр. Топта екі бейтарап элемент бола алмайды. Сондықтан бұл пайымдауымыз дұрыс емес. Осылай пайымдаудың нәтижесінде кестенің бір жолында сол секілді бір бағанда бірде екі элемент бола алмайтындығын түсінейік. Енді осы сырт торкөзде бейтарап элемент болсын деп пайымдайық. Онда екінші жолдың үшінші торкөзінде, яғни ақшыл-жасыл торкөзде B болуы қажет. Себебі екінші жолда элементтер қайталанбауы керек. Ал бірақ біз не байқап отырмыз? Үшінші бағанда элементтер қайталанды. Яғни сарғылт торкөзде E бола алмайды деген сөз. Ол жерде бізде B элементі болуы қажет. Екінші жолдың үшінші элементі E болатындығы анық. Үшінші жолдың екінші элементі E болатындығы тағы анық. Енді үшінші жолдың үшінші элементі элементтер қайталанбайтындығын ескеретін болсақ, A болатындығы анықталады. Сонымен осы кестені толтырдық. Бұл кестеде топтың қасиеттерін қанағаттандыратындығын өздеріңіз тексеріп көріңіздер. Келесі мысал. Дұрыс үш бұрыш, осы үш бұрышты өз-өзіне түрлендіретін операцияларды қарастырайық. Осы үш бұрышты 120 градусқа бұратын болсақ, ол сол үш бұрышқа келеді. Одан соң тағы бір рет 120 градусқа бұруға болады, не болмаса бастапқы үш бұрышты 240 градусқа бұрдық деген сөз. Және үшінші рет 120 градусқа бұратын болсақ, ол бастапқы үш бұрышты 360 градусқа бұрдық деген сөз, яғни бастапқы қалыпқа қайтып оралды. Сонымен бізде үш операция бар екен, ол 120 градусқа бұру, 240 градусқа бұру, және 360 градусқа бұру. Жалпы 360 градусқа бұру дегеніміз, ол 0 градусқа бұрумен пара-пар. Сонымен бізде үш элемент бар, осы үш элементті олардың композициясына қатысты топ болатындай кейли кестесін құрайық. Енді үш бұрышты 0 градусқа, одан соң 0 градусқа бұратын болсақ, жалпы үш бұрыш 0 градусқа бұрылды деген сөз. Дәл солай 0 градусқа, одан соң 120 градусқа бұратын болсақ, ол 120 градусқа бұрылды деген сөз. Және де 0 градусқа бұрып, одан соң 240 градусқа бұратын болсақ, ол сол 240 градусқа бұрдық дегенмен бірдей. Енді бұл жерде R0 операциясы бейтарап элемент болып тұрған түсініміз қажет, сол себепті бірінші бағанда келесідей мәндер анықталады. Енді екінші жолдың екінші торкөзін толтырайық, яғни үш бұрышты 120 градусқа екі рет бұрамыз. Олай болса, ол үш бұрышты бірден 240 градусқа бұрғанмен пара-пар. Үш бұрышты 120 градусқа, одан соң 240 градусқа бұру дегеніміз, үш бұрышты 360 градусқа бұрумен пара-пар, яғни 0 градусқа бұрумен пара-пар. Дәл солай, үшінші жолды толтыруға болады. Енді үш бұрышты 2 рет 240 градусқа бұру дегеніміз, мінекей бір рет бұрдық, одан соң тағы да 240 градусқа бұрдық, ол дегеніміз үш бұрышты 120 градусқа бұрумен пара-пар. Сонымен бұл кестені де толтырдық. Енді бұл екі кестеге де назар салыңыздар. Бұл жерде элементтердің атаулары өзгеше демесеңіздер, жалпы кестелер бір-бірін қайталап тұр. Яғни бұл
2 top bir-birine izomorfti. Келесі мысал. 4 элементтен құралған жиын жұлдыз операциясына қатысты топ болатындай келі кестесін құрып көрейік. Жалпы 2 жағдай қарастыратын боламыз. Бірінші жағдай топта кемінде бір элемент өз-өзіне кері емес, және екінші жағдай топтағы барлық элемент өз-өзіне кері. Әуелі бірінші жағдайды қарайық, яғни кемінде бір элемент өзіне кері емес. Мысалға А өз-өзіне кері емес деп ойлайық. Әуелі бірінші жолды толтырайық. Е бейтарап элемент болған соң бірінші жолға элементтің атауларын көшіріп жазамыз. Дәл солай бірінші бағанды толтыра аламыз. Енді жаңа бұл жағдай А өз-өзіне кері болмасын. Мысалға Б-ға тең болсын. Ұмытпайық, кестедегі жол бойында және баған бойындағы элементтер қайталанбауы керек. Жалпы бұл тұжырымды дәлелдеу қиын емес, бірақ біз оны кейінге қалдырайық, кейін дәлелдейтін боламыз. Енді А мен Б-ның көбейтіндісі қандай элемент болады деп ойланып көрейік. Ол жерде А бола алмайды, Б бола алмайды, енді С болуы мүмкін. Онда осы екінші жолдың соңғы элементі Е болуы тиіс. Үшінші жолдың екінші элементін бұл жерде бізде А тұра алмайтындығы анық, Б тұра алмайтындығы анық. Яғни тісі не болмаса бейтарап элемент тұруы мүмкін. Ол жерде бейтарап элементті жазатын болсаңыздар, онда екінші бағанның соңғы элементі тісі болу керек. Ал ол кезде соңғы жолда екі бірдей элемент болып қалады. Яғни қайшылыққа келеміз. Сол себепті осы сұрақ белгісінің орнына тек қана тісіні жазатынымызды түсінейік. Ал енді екінші бағанның соңғы элементін анықтай салайық, ол бізде Е болатындығы анық. Енді үшінші жолдың үшінші элементін анықтайық. Ол жерде Б, С болмайтындығы анық. Ол жерде не А, не бейтарап элемент болады. Ол жерге А-ны жаза алмаймыз, себебі онда үшінші жолдың төртінші элементі бейтарап элемент болады да, төртінші бағанда екі бейтарап элемент орналасатын болып шығады. Сол себепті осы сұрақ белгісінің орнына бейтарап элементті жазайық, және үшінші жолдың соңғы элементі А болатындығы анық. Енді үшінші бағанның соңғы элементі А болады, және соңғы анықтап отырған торкөзде Б болатындығы анық. Сонымен осы кестені толтырдық. Осы кестені толтыру барысында А-ны А-ға көбейткенде Б деп қабылдаған едік. Дәл солай А-ны А-ға көбейткенде С деп тағы бір кесте толтыруға болады. Сондай-ақ B-ні B-ға көбейткенде мысалға C-ға тең болады деп тағы бір кесте толтыруға болады. Жалпы ол шыққан кестелердің барлығы осы көріп отырған кестеге изоморфты болады, яғни пара-пар болады. Сондықтан біз оларды толтырмаймыз, оны өздеріңіз үйде толтырып көрсеңіздер болады. Сонымен бұл кестені әзірше A деп атап қояйық. Енді екінші жағдай осы жиындағы әрбір элемент өз-өзіне кері болсын. Мінекей, жаңағы айтқан тұжырым бойынша, онда диагональ бойында бізде бейтарап элементтер болуы тиіс. А мен Б-ні көбейтіп, нәтижесін анықтап көрейік. Бұл жерде бізде А бола алмайтындығы анық, Б бола алмайтындығы анық, бейтарап элемент бола алмайтындығы анық. Олай болса, бұл жерге С деп жазайық. Ал енді екінші жолда қандай элемент жетіспей тұрғандығын ойланайық, әрине ол Б, сол себепті екінші жолдың төртінші элементі Б болады. Дәл солай екінші бағанның үшінші элементін анықтауға болады. Ол не А емес, не Б емес, не бейтарап элемент емес екендігін түсініп отырмыз. Сол себепті бұл жерде бізде С болады. Енді үшінші жолдың соңғы элементін анықтайық. Үшінші жолда Б бар, С бар, Е бар, жетіспей тұрған А, сол себепті бұл жерде А болады. Енді екінші бағанның соңғы элементін анықтау қиын емес, сол жерде Б болатындығын көріп отырмыз, және үшінші бағанның соңғы элементі А болатындығы анық.
Сонымен бұл шыққан кестені ә деп атайық. Бұл ә кестесі а кестесіне изоморфты емес, абай болыңыздар. Және де осы ә түріндегі кестелер, жалпы ә түріндегі кестеге изоморфты кестелер Клейннің төрттік тобы деп аталады. Келесі мысал, алдында осы үш бұрыштың бұруларының композициясына қатысты Кейли кестесін құрған болатынбыз. Енді осы дұрыс үш бұрышты өз-өзіне түрлендіретін тағы да басқа операциялар бар. Нақты айтқанда олар осьтік симметриялар. Мінекей оларды былайынан белгілеп қояйық. Бұл осьтер, координаттық осьтерге ұқсас, осы орындарында бекітілген деп түсінейік. Яғни біз үш бұрышты бұратын болсақ та, бұл осьтер өз орындарынан қозғалмайды. Осыны есте сақтайық. Осы үш элементті мына көріп отырған кестеге қосайық және кестені қайтадан толықтырайық. Бұл жерде R0 бейтарап элемент болған соң, бірінші жолмен бірінші бағанды келесідей толтыруға болады. Және де осы үш бұрышты қандайда симметрия осіне қатысты екі рет түрлендіретін болсақ, үш бұрыш бастапқы күйіне қайтып оралатындығын түсінейік. Сол себепті L1 мен L2-нің көбейтіндісі R0 болады, дәл сол секілді L2 ішінде пайымдаймыз және L ішінде дәл сондай пайымдау жасауға болады. Ал енді келесі тұрғыздерді толтырайық. Мысалға үш бұрышты сағат тілінің бағытына қарсы 120 градусқа бұрайық. Және L1 осіне қатысты симметриялы түрлендірейік. Яғни осы жасыл үш бұрышта көк төбесі орында қалады да, сары мен күлгін түсті төбелер орындарын ауыстырады. Міне мынадай қызыл үш бұрыш аламыз. Енді бастапқы үш бұрыштан осы қызыл үш бұрышты қалай алуға болатындығын ойлап көрейік. Жалпы осы қызыл үш бұрыш пен бастапқы берілген қара үш бұрыштың күлгін төбелері сәйкес келіп тұрғандығын көріп отырмыз. Тек көк және сарғылт төбе орындарымен ауысқандығын байқаймыз. Ол дегеніміз L2 осы бойынша бастап қош бұрышты түрлендіретін болсақ, осы қызыл үш бұрыш шығады деген сөз. Сол себепті кестеде R120 мен L1-дің көбейтіндісін L2 деп жазып қойдық. Дәл солай, мысалға 120 градусқа бұрылған үш бұрышты L2 осы бойынша түрлендірсек, яғни жасыл үш бұрышта сарғылт төбе орнында қалатындығын ескертейік, сонда осындай үш бұрыш аламыз. Енді осы қызыл үш бұрыш пен қара үш бұрышты салыстырып, көк төбе орнында қозғалыссыз қалғандығын байқаймыз. Ол дегеніміз, бастапқы үш бұрышты L3 симметрия осіне қатысты түрлендіру дегенді білдіреді. Сонымен R120 мен L2-нің композициясы L3 болып шығады. Жалпы назар аударайық, композиция қолданылған элементтердің тек біреуі симметрия осіне қатысты түрлендіру болса, нәтижесі де симметрия осіне қатысты түрлендіру болады. Ал егер композиция қолданылған элементтердің екеуі де симметрия осіне қатысты түрлендіру болса, біз оны бұру арқылы анықтай аламыз. Сонымен кестенің басқа торкөздерін толтыруды мен түсіндірмей қояйын, өздеріңіз байқап отырыңыздар және тексеріңіздер.
Сонымен бұл кестені толтырдық. Осы топты диедр тобы деп атайды. Немесе дұрыс көп бұрышты өз-өзіне түрлендіру тобы дейді. Кейде дұрыс көп бұрыштың симметриялар тобы деп атайды. Бұл жердегі төменгі индекс көп бұрыштың төбелерінің санын көрсетеді. Келесі мысал. Шаршы берілген. Шаршының симметрия осьтерін келесідей белгілейік. Onda şarşı ışın diedr tobu kilisde keyli kestesimen sipattaladı. Onu özleriniz tekserinizdir. Kilis sabahta Avustrular turalı aytatın bolamız. Nazar salıp tıңdağındarıñıza rahmet. Hoş sağ bolıñızdar.